менің елім мәңгілік ел Каспийден Алтайға дейін атты этнографиялық экспедиция Павлодарға жетті. Ел өңірлерінің тең жартысын аралап шыққан автошеру өкілдері отандық туризмді насихаттау арқылы жастардың ұлттық рухын оятуды көздейді. Ел басының батасын алып Ақтаудан аттанғандардың арасында блогер, журналист, тіпті дәрігер де бар. Бүгін мыңға жуық павлодарлық жастар көк байрақты желбіретіп жеткен 20 жолаушыны қошеметпен қарсы алды. Тізгіндегі темір тұлпардың бесеуі де Қостанайда құрастырылған. Мәңгілік ел идеясы төңірегінде топтасқан қыз-жігіттер 90-ның басында президентке табысталатын тілектер кітабына жылы лебіздер жазды. Бұдан бөлек жоба нәтижесінде ел табиғатынан сыр шертетін деректі фильм мен фотоальбом құрастырылмақ. Экспедиция мүшелері бірқатар кәсіпорындарда болып, онда еңбек етіп жатқан жастармен кездесті. Автоэкспедиция Павлодардан кейін Семейге жол тартады. Маңғыстаудан аттанғалы міне 8-ші нүктемізге келіп тұрмыз. 10 мың шақырым жолды жүріп өтуді жоспар қалсақ, соның жартысына жеттік. Соның өзінде алғашқы нәтижелері көрініс беруде. Жастардың белсенділігі танылып, бізбен бірге қосылып, ортақ мақсат мұраттарға жұмылып жатыр.